Бүгін сондай-ақ Медеу мұз айдынында қыздар қысқа қашықтықта, ал жігіттер 1,5 шақырымдық жарыста өзара мықтын анықтайды. Коньки тебуден бұған дейін қола жүлден қанжығалаған жерлесіміз Екатерина Айдова екінші рет жарыс алаңына шығады. Жалпы бүгінгі жарыста 8 атлетіміз бақ сынайды екен. Сайыс жолына шыққан желаяқтарымыздың әрбір жеңісін қалт жібермей, өздеріңізге тікелей эфир арқылы жеткізіп жүретін тілшіміз Аршын Кемелжан қазір бізбен байланысқа шыққалы тұр. Аршын, қайырлы күн, жарыс басталды ма? Біздің спортшыларымыздың аяғы алысы қандай? Қайырлы күн, ғалым. Медеу мұз айдынындағы бүгінгі күннің алғашқы сайысы басталды. Атлеттердің жарыс жолына шыққанына 10 минут уақыт болды. Әзірге біздің спортшылар өз нәтижелерін көрсеткен жоқ, өйткені олар өз кезегін күтіп тұр. Жалпы бұл дәл қазір қыздар арасында 500 метрді жылдам бағындырудан бақ сынауда. Олардың арасында біздің елдің намысын әзірге қола жүлде иегері атанған Екатерина Айдова бастаған 4 спортшымызға қорғайды. Жалпы қыздар арасындағы сайысқа 16 мемлекеттен келген 39 спортшы қатысады. Ал жігіттеріміз бүгін 1,5 шақырымда бақ сынайды. Олардың сайысы шамамен 3 сағаттан кейін болады. Жігіттер арасындағы жарысқа 16 мемлекеттен келген 44 спортшы қатыспақ. Онда біздің 4 атлетіміз бар. Өкінішке орай, кешегі өткен конькимен жүгіру жарысында біздің атлеттер үздіктердің қатарынан көріне алмады. Бүгін жолы болар. Ғалым, менде қазірге бар ақпарат осы. Ауыз толтырып айтар жаңалық болса, міндетті түрде жария етуге дайынбыз. Эфир тізгіні өзіңде. Көп рахмет, байланыста болыңыз. Ал мен естеріңізге сала кетейін, Алматыдан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Аршын Кемелжан болатын.